12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Міне, осылар екен. Тексеріп шықтым, біраз кешіктірдім, айып етпе. Бірақ қортынды шығардың ғой? Иә. Әр тез аяқтадың. Сол үшін тіпті сыйақы беруге де болады. Тамақтануға барамыз ба? Айман, кешірші, тез бір жерге барып келуім керек. Жаңа клиент таптың ба? Иә. Сіз үйді ерте сатам деп едіңіз ғой? Иә, айттым. Бірақ бір жағдайларға байланысты бүгін сатып жібердік. Қалай сонда? Мен қайда жүрмін? Білмеймін. Өзім де түсінсем бұйырмасын. Жоқ, тоқтаңыз. Мен? Жоқ, сонда сіз кіммен? Сіздің әйеліңіз мен. Бұрынғы! Ол менің бұрынғы әйелім, түсініп тұрсыз ба? Айырмашылығын түсінесіз ғой, ә? Сіз дауыс көтермеңіз. Сосын кабинетіне шығып кетуіңізді өтінемін. Қап, Сәбит. Кетпейтін кезде кеткенін қарашы. Әйтпесе қазір күзетші шақырамын, түсіндіңіз бе? Рахмет, апа. Ас болсын, балам. Абай деген көршіміз бар ғой. Сол келіп кетті бүгін. Иті бар жігітті айтам. Иә, не деді ол? Түстен кейін көлігін әкелетін болды. Инжекторына бірдеңе болған ау. Не болды? Шырағым, менің көлік жөндеушіге тигеніме бақандай 30 жыл болды. Ал жалғыз ұлым 15 жасынан осы шеберханадан шыққан емес. Сонда қалай, мен сөйтіп жүріп, инжектордың бұзылғаны мен карбюратордың қырылдағанын ажырата алмайды ма екен? Бәсе. Қысқасы, бүгінгі клиенттерің дайын. Шайларың ішіп алыңдар. Иә, балам. Тіпті шешең де клиент іздей бастапты. Біздің жағдайымыз мәз емес екен, балам. Әкемен бір жерге барып келсем бола ма? Болады. Тез келесің? Соны білмей тұрмын. Көке, осы маңда вулканизация бар еді. Сол қай жерде? Вулканизация дейсің бе? Білсем бұйырмасын. Немене, айт жіберсең бірдеңе кете ме? Не болды, өзіңнің әкемнің жасты кісіге сен деп сөйлеп. Дөңгелегің желі шығып кетті ме, әкел, үрлеп берем. Жоқ, рахмет. Осы маңда автосервис ашылды деп еді. Бопты. Мына немене, көз соқыр ма? Көлігің қалай деп жүр ғой. Ал мыналардың көзі көреді екен. Иә, балам. Кеш қазға дейін келесің бе? Бұйырса. Иә. Қайырлы күн. Контентті кеше бітіріп қойғанбыз. Барлық қателіктерім бүгін түзеттім. Қазір сізге соңғы нұсқасын жіберем. Бәрі жөнделді. Сіз бірінші пайдаланып көріңіз, содан кейін сөйлесеміз. Сау болыңыз.
сен мұнда не істеп отырсың? Бұл ұлдардың бөлмесі. Сенік ме? Иә, менікі. Енді оны не істейсің? Шаруаң болмасын. Далаға шығатын уақыт болды. Тез астыға түс. Бол. Байбасар, қайда домалып бара жатсың? Далаға балалар үйі созыла беретін резинка емес. Иә, әрине, жаңадан келген қыз қабылдап алдық. Сіз мені естіп тұрсыз ба? Мен астарлап тұрғам жоқпын, мен турасын айтып тұрмын. Біздің бюджетімізді ұлғайту керек. Сізге тек тамақ болса болды дейсіз. Ал менің айтарым, бұлар да балалар. Бұларға да ойыншық керек. Осын ұмытпаңыз. Жақсы. Сау болыңыз. Иә. Бірақ алғанша. Қасың отырсам, қарсы болмайсың. Отыра берем. Айша, алғаш күндер қиын болатын ұрыс. Бірақ күйінесің көресің. Біздің барлар жақсы. Өте жақсы кейін. Сағын өтесің. Бұл менің сарайым. Ал бұл менің добым. Сенікі деп жазылмаған. Мен тұрғой қарамайсың ба дұрыстап. Не деген қорқақсың? Қайда қорқақ? Олар жоғарғы сыныптың балалары. Әрі олар жетеу болды. Ал сен мынандай жап жаңа допты қайдан алдың? Бұны маған апам сыйлаған. Неге алдайсың? Бұл жетімдер үйі ғой. Қайдағы апа? Менің туған күнім болды. Сол кезде осы допты сыйлаған болатын. Бірақ кейін қайтыс болды. Бұнда ертегінің мыңын естідік. Менің апам керемет болды, менің апам жақсы болды. Бірақ сосын қайтыс болып кетті. Ал сенің шынымен де апаң жақсы болса, сен неге жетімдер үйіндесің? Мен неге жетімдер үйіндемін? Ал шын мәнісіне келгенде, олардың бәрі тірі. Оларға бізсіз де жақсы. Қара, қара, олар бізсіз де рахаттанып өмір сүріп жүр. Топқа есіміңді жазын келемін.
Шыттай болып киініп апсың ғой. Баяғы әдетің қалмайды, ә? Дан, мен көлігіме бекер тақап қойдым. Әйтеуір қабаған емес пе? Құтырған. Ешкім көрінбейді ғой. Иә, көріп келе екенсің. Қалай жүрсің? Тұрыстарың жақсы екен. Екеуіңе су керек емес пе? Осы компьютершілер бір түрлі болады. Неге? Жай. Мүлдем көрінбейсің. Байынша бір қалада тұратын сияқтымыз. Мен сендерден тығылып жүргенде оны маған неге айтып тұрсың? Көрінбейсің. Бізбен бірге ешқайда бармайсың. Ал мен сендер баратын жерге бармаймын. Мен жүретін жерге сендер бара алмайсыңдар. А, иә. Сіз парасатшансыз ғой. Ақсүйек деуге де болады. Қатырдым деп тұрсың ба? Байқаймын, сен де әзіл айтып үйреніп алыпсың, ә? Не болды саған? Саған не болды? Не? Е, дар, Миржан. Ержан деген сен бе едің? Айшаны көрмедің бе? Ой, өзге қалам шарлық. Мен сенен Айшаны сұрап тұрым. Маған олат мүлдем жараспайды. Себебі, мен өзге қалам шарлық болсам, онда отырмас едім. Өзге қалам шарлықтардың өркениеті бізге қарағанда қатты дамыған. Олар балаларын жетімдер үйіне тастап кетті. Ақмақ деп осын айт. Мен сенен Айшаны сұрап тұр. Мен сенен Айшаны сұрап тұрым, болды. Сонда менен қыз сияқты майысқан, әрі саңырау адам сияқты айғайлап тұрған ұлды көрмедің бе деп сұрап тұрсың ба? Ержан, егер мен асығыс болмағанымда саған басқаша түсіндіріп берер едім. Қатырдың ғой ананы. Екеуің дос едіңдер ғой. Иә. Дос болсаңдар, неге тығылып қалдың? Ол қыз маған суретке түс деп қоймай қоятын еді. Түсінбедім. Мен де суретке түскім келмейді. Бірақ тілем саған айттым ғой. Сен ылғи осындайсың ба? Қандай? Шкафтың ішінде отырған адам сияқтысың. Мен негізі орындықта отырмын. Орындықта отырғанды көріп тұрмын. Мен басқа нәрсені айтып тұрмын. Өзің бір түрлі тұйықсың ба? Сәбиттің теңеуін айтып тұрсың ба? Білмеймін, солай шығар. Саған да суретке түскен ұнамай ма? Неге саған да? Енді сен суретке түскен жоқсың ғой. Оның себебі мұнда мені есін алатын ешкім жоқ. Не болды? Саған не болды? Дарым, Ержан. Сен өзіңді қалай ұстасаң да өз еркің. Бірақ сен де мұнда оны сағынғаннан келіп тұрсың. Сен де? Түсінбедім. Сен өтірік түсінбей қалмашы. Сен де оны көру үшін келдің осында? Жоқ, мен тек... Жай жыл жөнекей өтіп бара жатырым демекпісің? Өзім де түсінгем солай. Сен бізден баяғыдан бөлініп кеткенсің, кекетпей-ақ қойшы. Ал, маған кім бірінші келеді? Қалайсыз? Жақсы. Амансыз ба? Сізге шақыру керек болып тұр ма не? А? Келе ғой. Қалыңыз қалай. Мына біздің жүгімізді жоғары көтеріп беріңдер. Мына шопыр баланы жол бойы көндіре алмадым. Біресе әне жер маурат дей ма, ауыр көтеруге болмайды дей ма. Сендердің тұрғандарың жақсы болды ғой. Шынар, құлыным түсе ғой. Міне. Бұл ағалар сенің анаңның достары болған. Жан достары. Қазір ше? Қазір ма? Қазір білмеймін. Неге білмейсіз? Мына шопыр баланың ақшасын берейік. Әже өзім бере салам. Міне. Сосын денені шынықтыру керек. Мысалы, мен күнде жаттығу жасаймын. Енді күнде емес, аптасына бір екі рет жасайтыным анық. Жарайды, сау болыңыз. Сау бол. Рахмет, айналайын. Ал, не тұрмыз? Кеттік үйге. Жүріңдер.
Алло? Сәбит, не болды, жаңа клиентің қалай екен? Қандай клиент? Енді жаман емес, сол кісіге пәтер іздейтін болдық. Өзің келе жатырсың ба? Тезірек жетші. Тыныштық па? Келе жатсың ба, жоқ па? Бара жатырмын. Жақсы болды, кел күтіп отырмын. Қатымызды жазбай қойықшы. Себебі ағаштың да жаны бар, соны айтып тұрсың ба? Себебі бұл ақмақтық. Мен ағаш қатымды ойып жазбаймын. Одан да бұл ағаш жай ғана біздікі бола салсын, е? Бұлардың не үшін өліп жатсың? Өзімен айт. Бұл біздің үйіміз ғой. Не істесем де өзім білем. Мұның не? Ештеңе. Біз баяғыда ана доққа атымызды жазып қойғанбыз. Сен ғана жүрсің, өзіңше бол. Бұл тер жаз. Әрқашын сендердің жандарында боламын. Көресіңдер ғой. Айша, не деп тұрсың? Орындай алмайтын уәдеңді неге бересің? Ержан, сен ақылдысың, бірақ ақымақсың. Мен берген уәдемді қашан орындамап едім, а? Жоқ, мен бәрін түсінем. Клиенттер де неше түрлі болады. Басында жақсы болып көрінгенмен, сосын қандай болып шығатынын ешқашан біле алмайсың. Бірақ әлгі кісі маған бір түрлі боп көрінді. Мүмкін мен босқа көтіктен тұрған шығармын. Жоқ. Бұл жерде бір шекілік бар. Архаттың ісі шекі. Сәбит. Келсем. Немен келсес? Сен мен бірде бір сөзімді естіген жоқсың ғой. Түк естімедім, Айман. Сәбит, саған не болды? Айман, бірден айтсам, ашуланбайсың ба? Тырысып көрейін. Бүгін Айша келу керек еді. Кездесулерің қалай өтті, балам? Осы түсінбеймін бар ғой. Жылына бірақ рет кездесеміз. Онда да кездессек, бір есі дұрыс әңгіме айтуға болады ғой. Бір өзіміз жайлы, жеткен жетістіктеріміз жайлы. Иә. Сен өзің туралы не айттың?
Мен несін айтасың, түк қызық жоқ. Олар да солай ойлаған шығар. Мыналар бүгін тағы келіп кетті. Неге кепті? Білмедім. Мазақ қылулар келетін шығар. Осында өзім қалуым керек еді. Жа, оларды қойш. Айша қалай? Әп шапаршы. Әп шапанында көрмегелі біраз болды, ә? Негізі, әп шапан мұқты адам қой. Осынша жасыға келіп баласырап алу. Ондай адам тек әп шапа емес қой. Түсінбедім. О не деген? Жай, Айша. Айша тұрмысқа шығыпты. Шынар деген қызы бар. Айшаға ұқсай ма? Аузынан түсіп қалғандай. Айшаның өзі келмеді. Әп шапа мен Шынар келді. Күйеуі кім? Кімнің? Кімнің несі? Айшаның? А, білмеймін. Сонда не? Тіпті сұрамадыңдар да ма? Жоқ. Айшаның орнына қызы келгеннен кейін бәрінің көңілін сол қызға алып кеткен ғой. Солай шығар. Ай, әрине. Сен тағы кім үшін маған өтірік айтушы едің? Қойшы, Айман. Енді оған ренжейтін түгі де жоқ. Қалай ренжейтін түгі жоқ? Сен әлгі үнемі есіңнен шықпайтын қызбен кездесесің. Оны менен жасырасың. Енді кеп маған ренжейтін түгі жоқ дейсің. Енді сен мен балалық шағымның қандай болғанын білесің ғой? Иә, жақсы білемін. Және менің саған бір жаңалығым бар. Сенің балалық шағың баяғыда өтіп кеткен. Оны байқамай жүрген тек сен ғана. Сәбет, маған нанайшы. Осы Айша тұрмысқа шығып па? Иә, солай шығар. Әйтеуір баласы бар екен, қыз бала. Ал керек болса, мен неге бұған таң қалмай тұрмын? Жұрттың бәрінің өз өмірі бар. Қиялданып жүрген тек сен ғана. Не өзің адам құсап өмір сүрмейсің, не басқаларға өмір сүрген мүмкіндік бермейсің. Мен тамақтануға кеттім. Жалғыз барам. Неге үнемі осылай болады? Осында қайтып келіп тұрам деп ойламап едім. Ал мен қуанып отырмын. Айтқаным келді ғой. Әйгерім, сөзіме сенсең, бұл жерді сағынып келген ештеңем жоқ. Әже, түк сөйле жоқ екен. Кім тұрған өзі мына үйде? Сенің анаң тұрған. Сонда ол кісі кітап оқығанды жақсы көрмеді ме? Керісінше қатты жақсы көретін. Бірақ ол сөрені керек қылмайтын. Ал сонда кітаптар қайда тұратын? Оның кітаптары кез келген жерде шашылып жата береді. Иә, әлі есімде. Граф Монте-Кристоны сырттағы терезенің алдынан тауып алдым. Сөйтсем, қатерлі кездесуге дейін оқығанда әрі қарай оқуға қорқып, дәті жетпепті. Ой, ай, ай. Жарқыраған күн сияқты еді ғой. Сізге әлі де сәулесін төгіп тұр. Сөренің бір мәнісі болар. Бағанағы жігітті көрдің ғой. Солардың біреуін айтамыз. А, таңертең қақиып тұрған үшеуін айтасыз ба? Біз олай сөйлемейміз. Дөрекі әрі тәрбиесіз болып көрінбеу үшін сөзді абайлап қолданамыз. Қабылдайсың ба? Әрине, мынандай қызды бос жіберіп қояды деп ойладыңыз ба? Мен қарсы емеспін. Иә, оған күмәнім жоқ. Дарын өзінше ақылды жігіт болып көрінгісі келді. Оның былайша жымиып жүретінін білесіз ғой. Дарынның тісі әдемі. Күлкісі де жақсы.
Ал Сәбит болса баяғыша менің ашуыма демекші болды. Соған өзінің ақылы жетеді деп ойлайды. Сәбит қашанда ақылды болатын. Адам тани біледі. Маған шамы жеткен жоқ. Солай ма? Бірақ мен оған ашуыма тигенін білдірген жоқпын. Түсінсем бермесін. Сен осында келіп, компьютерлермен әуре болатындай, саған не көрінді? Бұл біз үшін компьютер. Ал саған жай ғана бет ала емес пе? Бара ғой қосын. Аға, бұл менің жұмысым. Жоғдар, сен Сәбит, дарындармен ашықтан ашық сөйлесудің орнына осында келіп тоқтап жүрсің. Ержан, олар сенің достарың. Аға, олар менің достарым емес. Кешіріңіз. Тілін келдіріп қойыпсыз. Сөзді қорғалай екен. Осы әншінің әндерін түгел жатқа біледі. Осы әншінің есімі кім өзі? Адель. Ол әншінің есімі Адель. Есікті жаппапсыздар. Дауыстарыңыз сыртқа естіліп жатқанын білесіздер ме? Мына түріңе қарағанда кездесуге бармаған сияқтысың. Бір құрыммен келісіп едім ғой. Оның да баласы менің қызым сияқты үйде отырып жұмыс істейді екен, одан қалса сабақ оқиды. Екеуін таныстырмай кездесуге жібергенбіз ғой. Ең болмаса бір екеу сөйлестіңдер ме? Ой, апа, ол мен 5 минут уақытымды бөлуге тұрмайтын жігіт екен. Талай жылдан бері балармен жұмыс істеп жүріп түсінгенім, осы жерде басталған достық ешқашан үзілмейді екен. Білеміз аға. Әрине мен сіздің пікіріңіз сыйлаймын. Бірақ аналардың достық түгілі одан да зорын бүлдіретін түрлері бар. Және де олармен қарым қатынасым ол менің жеке шаруам. Осымен әңгімені доғарайық. Шеріңді тарқаттың ба? Иә. Дұрыс болды. Ержан, мен саған жамандық ойламайтынды білесің. Егер олар жайлы сөйлесін келмесе, қой дедім. Осылайша жай қоя саламыз ба? Иә. Осылай қоя саламыз. Мен осылай. Терезеге қарап, қашан сен түсінгенше күтемін. Әкеліңіз, апа. Айтпақшы, Аделдің кішкентай жанкүйері шай ішпей ме екен? Иә. Ал сіз кімсіз? Мен Әйгерім Маратқызының қызымын. Ал мен мектеп директорының баласы осындай болады деп ойламаппын. Сіз қорқыныш демес екенсіз ғой. Рахмет, Шынар. Маған ешкім мұндай жылы сөз айтқан емес. Сіздің кездесуден қашып кеткеніңіз рас па? Негізі ана жігіт өзі қашып кетті. Бірақ апам білмей ақ қойсын, айтпесе ашуланады. О, құдайым. Апа, мен құрбысыз қалдым. Мен ол құрбыммен 20 жыл дос болдым ғой. 20 жыл. Ой, апа, енді оны ғаламтор тәрбиелегеніне сіз кінәлі емессіз ғой. Қойыңызшы, одан да шай ішіңіз. Мына түрмен қалай күйге өтеді? Қандай адам бұған ұнауы мүмкін? Жарайды, шай ал.
бұрынғы әйелімен сөйлесіп келдім. Жақсы болған екен. Маған ана сатылған пәтердің ақшасынан көк тиын да бермеймін дейді. Ол жағы қиындау болып деді. Мен аттап, ана пәтер сатып жүрген ешқандай хақым жоқ еді. Сіз білесіз бе? Ол пәтер сіздің әйеліңізге де ортақ. Мен сізді соттатам. Демек, мен сізді әйеліңізден қорғағаным үшін маған айыптап тұрсыз. Не деп кеттіңіз? Сонда сіздің ойыңызша мен оны... Дәл солай. Сіз маған бұл жерге келіп зардап шеккен адамның түрін көрсетесіз. Солай ма? Өйткені жоспарыңыз қаспай қалды. Бұл жерде сіз емес, әйеліңіз тұрушы еді. Қызым екеуміздің барар жеріміз жоқ деп, көз жасын көл қылатын еді. Не деп кеттіңіз? Қызым менімен қалады. Әйелім өз айтқан, ары қарай өзім өмір сүргім келеді деді. Қазір ол емес, алдыңызға мен келіп айтып тұрмын. Қызым екеуміз баспанасыз қалдық. Оның барлығы жай сөз ғана. Сосын, менің басымды қатырмаңыз. Кім ұры, кім қары екенін өз араларыңызға шешіп алыңыздар. Маған не үшін өкпелейсіз? Қайта рахмет айтуыңыз керек. Пәтерімді сат дедіңіз, сатып бердім. Келіп алып маған қоқаңдық көрсетесіз. Білесіз бе? Жоқ, сіз біліп алыңыз. Бәрі осымен бітті десеңіз, онда қателестіңіз. Сосын мен бұрынғы әйеліме де сәлем айтыңыз, иә? Мен алған бетімнен қайтпаймын. Бет бердіңіз де шам. Адамды бұлай баспанасыз қалдыруға болмайды. Ұқтым. Қазір барлығын жақсылап түсіндірем. Алып түсіндір. Әрине, мені өлсін дейсіз бе? Архат, бұл қисынға келмейді. Бұлай болмайды. Бұл салада жүргенімізге 5 жыл болды. Осы уақыттың ішінде бірде-бір, түсінесің бе? Үстімізден бірде-бір шағым түсіп көрген емес. Білемін. Сіздің фирмаңыз жас нәресте сияқты ғой. Ешқандай күнәсі жоқ. Кешіріңізші. Білесіз бе, олар өздері ажырасып жатыр екен. Даудамай мен ажырасқан болу керек. Балаға таласқан деймін. Қыздары әлі жас өспірім. Сізден кешірім өтінемін. Бұдан кейін қайталанбайды. Енді жұмыс болған соң мұндай болып тұрады ғой. Ақша үшін кейде адамдар осындай майдалыққа барып жататын білесіз ғой. Архат, осыдан бірдеме. Ант етем. Екінші қайтып қайталанбайды. Ренжімеңізші. Не де болса мұндай жағдай? Жақсы түсіндім. Сізден кешірім өтінемін. Енді қайтып қайталанбайды, Айман. Балам, тамақ ішесің бе? Жоқ, апа, рахмет. Ешкім келмей тұр. Дұрыс, балам. Адам үйіне әйелінің қасына барғанда аш бару керек. Әйел болу үшін алдымен үйлену керек. Апа. Не болды? Балам, апаң маған тиісіп отыр. Менің әзілім орынсыз болды ғой деймін. Солай ма? Айшаның қал жағдайы қалай екен? Құлпырып кеткен шығар. Білмеймін. Солай шығар. Бұрында да демедің ғой. Қазір де сұлу шығар. Өзгерген, өзгермеген байқамай қалдың ба? Әпші апа келді. Қасында Шынар бар. Әпші апаның жиені. Өздеріңіз жақсы түсініп отырған шығарсыздар. Айшаның қызы. Айша қызды болды ма? Керемет қандай. Қалдары қалай екен? Білмеймін, жұмыста жүрген шығар, немесе басқа шаруалармен. Енді оның не істеп, не қойып жүргеніне хабарым жоқ. Ал күйеуші? Әкеме, сізге айттым ғой. Айшаның өмірінен хабарсызбын. Ол өзі әлі келген жоқ. Енді одан мен не сұрайын? Білгісі келген адамға адам табылады. Өзіңді айттың ғой, Әбіш апа келді деп. Жоқ, сасқалақтағаннан не айтарын білмей қалдың ба? Құрбыңның жағдайын сұрамағаның дұрыс болмады, балам. Қазір адамдар не болып кеткен өзі? Басында керемет дос болып жүреді да, кейін құрбысының қалы қалай деп сұрауға мұршасы болмай қалады.
Махаббат, негізі хабарсыз кеткен Айшаның өзі ғой. Қателеспесем, Сәбеттің де басқа балаларында жағдай қалай деп, ол да іздеген емес. Сұрай салса, бір жер қисайып қалмайды. Иә, дұрыс айтасың. Оның да ештеңесі кетпесе. Әке, қойыңызшы. Апам дұрыс айтады. Негізі менікі қате болды. Енді расында да сасқалақ тақ болдым. Мен ғана емес, анау екеуінде есі шығып кетті. Ана шынардан көз алмай қадалып қарап тұрды. Тіпті олардан ештеңе сұрағанда жоқ. Ал Әпші апаны білесіздер ғой. Ал қырандар, не істейсіңдер дегенде бізге қарап күтіп тұрды. Бірақ күткен сөзін ести алмаған екен ғой. Жарайды, ертең барамын. Болмаса хабарласармын. Немесе арғы күні. Болмаса оның арғы күнінде. Ондай болса кейінге қалдыра сал. Түсіндім, түсіндім, түсіндім. Өздеріңіз бүгін ашулы екенсіздер. Жарайды, мен кеттім. Одан ары бүлдіруге кетті. Иә, сәлем, жұмбақ қыз. Жұмбақ болып жүрген мен емес, сенсің. Міне, өзім хабарласып отырмын, көрдің ғой? Иә, көрдім. Көрген көңілімен шығып тұр. Сонымен бейтаныстығымызды жалғастырамыз ба? Тамаша айттың. Бейтаныстық туралы. Жаттап алу керек екен. Кездесеміз бе? Қалай? Бірден кездесеміз бе? Енді уақытты босқа шығындап қайтеміз. Әлде сенің басқа бір ойың бар ма? Қашан? Қайда? Бүгін менің пәтерімде. Мен саған қазір өзімнің мекен жайымды жіберерім. Бірақ бұл қыз да қорқып қашып кетті. Жарайды. Уақыт барда үнемді пайдаланайық. Сіздің бас тарта бергеніңізден әбден шаршадым. Білесіз бе менің не істегенімді? Мен фотограф шақырдым. Ақшасын өз қалтамнан төлеймін. Бірақ менің балаларым белі сүресіз қалмайды. Жоқ, жоқ. Қайта сіз мені түсінбей тұрсыз. Бұл балалар үшін әр жыл ерлікке тең. Я ерлікке. Себебі олар ұнжырғасы түспей. Ешқайда қашпай, өздеріне зиян келтірмей, аман шықты. Не дедіңіз? Әрине. Әрине біз оларға қараймыз. Мен сізбен не жайында сөйлесіп отырмын. Бәрібір сіз мұнда қалай өмір сүрудің не екенін білмейсіз. Иә, олардың төсектері бар. Киімдері бар. Біз де қолымыздан келген көмектесіп жатырмыз. Бірақ олардың өз отбасы жоқ. Міне сондықтан жасап отқан бар шарамыз зая кетеді. Білесіз бе? Мен сіздің алдыңызда есеп беруге міндетті емеспін. Ал сіз міндеттісіз. Жоқ, менің алдымда емес. Екімнің алдында. Мен бүгін өз аяғыммен барып, әкімге жолығам. Ал Сәбет саған ренжейді. Не үшін? Екен досыңдар. Ал Сәбет өзінде сенің суретің болғанын қалайды.
Не бол? Мұның не? Қайда тұрып барасың? Сәбит менің досым. Мен оған өз сүйретін сыйлағым келеді. Ал мен жаңа ғана сен қолыңнан қыстым. Енді сен де менің досымсың. Мұйынды қозғалсаңыз кішкене, өзге ғалымшарлық. Кеттік. Ал сен тікенексің. Тікенек? Өзімен айт. Бәсе. Қайтыс болу мүмкін емес.